Ассалаумағалейкум ағайындар, мен бүгін Күшман батырдың ұрпақтарымен бірге соның басын іздеп кетіп баратырмыз. Сарқан ауданында Екаша ауылынан өтіп Тополевкаға жетпей, бұрын Қызыл әскер деген ауыл болған, сол жерге сапар шегіп бара жатырмыз. Еш нәрсені көп білмеймін ғой. Ол кезде жассыздар. Ол уақытта әкесіңізді сақталып қалды сол. Сол есімде қалды. Ақыра мен соны миымда сақтап алдым. Шөлдеңіз шығасыз. Шөлдеңіз шығасыз. Ән беріп атырмыз. Осы жерде де. Аталардың бәрінен жатқан бағыштап. Сол кісілер енді. Сіздерді айтыңыз, мен бәріміз сүріп жатырмыз. Сүріп жатырсыздар. Береміз ғой. Бәріміз. Мен ішіп алайын, сонсон етейін әкімі. Аталарды бағыштады ғой, жерде жатқан. Нұрман. Садырдың ішінде қайсы? Садырдың ішінде шәрдетім, шәрдетім ішінде шәрдетімнің ақ құлы деп сүйдеп айтқан. Мен өзімнің ана апамның аузынан естігенім, енемнің. Енем аты Қадиша болған, атам аты Нұрман деген кісі. Бірақ ана үлкен атамның темірбек болысы, сонда енді емші болып ішкені. Енем аты Қадиша. Мен 57-ші жылы тұрмысқа шықтым, 58-ші жылы қолдым, қазір Алматыда тұрады. 59-ші жылы осы жерге қайын сіңілім қайтыс болып, сол балаға зират құрамыз деп кегенде, осында-осында деп шай ішіп отырғанда енемнің айтқаны менің ойымда қалған. Сонсын айттым, осының мен енді несін білем, өйткені көрдім әлгі мына жерге әкеп зират қойғанда. Ана зиратты қойғаннан кейін жалпақ таспенен түгел айландыра қоршап шыққан қойған кісілер. Сондай тас болған деп алып кеп мына кімді көрсеттім ғой осындай осындай деп. Менің бауырым ана ол да сол ақ жолға түсіп жүрген күн туған деген, ол оның әкесі мен менің әкемнің әкесі бірге туысқан кісілер. Бұл кісі Ақжан деген кісінің баласы. Тасбектің ұлы ғой? Иә, Тасбектің ұлы. Тасбек сол әкесі біздің әкеміздің әкесімен бірге туған кісі. Сонан кейін әгі енем отырып, әкім сен ішкені жүрексің ғой. Деп сол енемнің айтқанын айтып, ана кісін ертіп әкеп әгі көрсетіп жүрген мен. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Сонда Құшман атауы нақты осы жерде ғой, иә? Осы жерде. Құда. Берсіңіз. Мен енді ол кісінің әлгі атын несін білмеймін ғой, қайдан білейін. Ол енемнің айтқаны мен миымнан баяғыда шығып кетті. Шекарын әлті табақта тұр. Бисмиллах.
سبحان ربك الذي بما يصفون سلام الرسل والخمير والتار منه وانشغل على الهدود المسفى الموشي المسفى أبدا عند بابا دربا بابا دربا خمس طهر عمد باشا توفن لقوم وكرم وكرم أرام دخاوان وكرم مشتنا أولي عمد باسا بابا رسل ورسل ورخنا بصار ومين خون رخشو أبدا شنو بارتا ما يمان كينجو شاد رخنا بصار شاد رخنا بصار يسين وطول بيشو شاد رخنا بصار شرجت قور باش کوچن چا کو باش کوچن چا ورخ تور با تور گور ورخ نہ باش کوچ جمنا تن ورخ نہ باش کوچن چا پر با ورا ورخ نہ باش یما د خرچ گور باش خاص نہ یی شیش بابا مت باش باش بابا مردا چلے ورخ نہ باش مردا بل باش تو نو ورخ نہ باش تو نو نہ پر خار Karen yokuna sağdır okuna meydet abi. Karen yokuna var. Sağdır okuna mata yokuna. Dört okuna var. Denimiz var baktır gibi varsa. Görgün gibi imam getirir gibi verir gibi. Karşın varsan istek verir. Dastarım zaman gül. Örgü zatkan yeri cahili babamızın zatkan yeri cahili. Toprak turku imanı yol olsun. Altında kalan bala şaka saman bulsun. Bir gün tamak kabul bulsun. Allah Allah. Yazın beydi bir orsun, kakır olsun. Cazır kişi. Şemrim taş ben kız. Bazen tört çıp meşe oturuyor gün. Bıraksın bilirsiniz böyle et. Bilin de bunu yaz dedim Batır. Her gün ayıt alasız mı dedi ayıt kuruy. Sen ayıt. Sonra gel bizim kavudun kavudun ayakkabı ne dedi. Sonra yazgılar giyin. Karakola kızdan tuval. Bana kızcağın yazdın tukumu. Defodat şükür direktörü. Sabır hasta oturuyor ben sana şoförüm ayım. Şoförüm kim kolunda bas kazanı bilir sonunda değil. Бұрауы деп қазақтан бұрауың аяқ емесің ана ниязды көшесін алмайсыңдар бас пен ай аталарыңыз олай ерек екен жоқ сол жаяға ақсақалға айттым мынау жиені мынау ұрпағы дедім айтқан болса айтты сөз кімнің қолында билік соның қолында дейді қазаның билігі кебір мәкім аятым ашуланып қалды әгі не етеді ата оны қоя тұрмыз деді қоя тұрған емес не сөйлеп тұрсың ана ленин ленинке деген жақсы ленин суретін қой деп соған барды шоқындап жүр дейді әйтпесе қарғаның басы кеше тәубесін дейді мынау қарақұла ниязовтың жері емес көлбай кенжебай медеттің жері кененбай қуаттың жері мына бақалы мына сарық бәрі анда мына медет әрі тәубет әрі мәбекенің жері емес бесенқұлдың жері көкөзек шүенің жері де сәрже басқа менің жерім бірақ кең қарын тұрған жер Шерубай қаңай қарлығаштың жері дедім дедім жағай шалым Шерубай екен иә аға дұрыс айтасыз деді қада жоқ біздің бабаларымыз сонда жатыр дейді сол таратып едім қарағым енді бір он күнге бас қосайық мен арақ үлгі кетіп баттым тамаы шпырақ жайды әрқайсы ақша қойды мынаның астына жіберемін ғой деймін аяғымды сидыра алмай отырмын он күні күйін әкім келді біздің ауылдың сағат сегізде сарқанға барамыз келсек сарапиевтің конторында бәрі жиналды ақсақалдар егемен жомарт бәрі қайтып барды сол мына кісі бәрін сөйлеп сөйлеген мына кісі тарихшыл адам екен жомарт қой айтқан өздеріңе жазыңдар қайыске аманжол деген кененбай ағиды әріс дейді ғой деймін соған тұрап тұрып үш төрт сағат сөйлеп содан далаға шығып бес машинаға отырдық құлағым керең естімей көнді нияздың бетіне кетіп барсың ба деп қой энергияның көпірін өттей былай жоғалып кетті бастан бір дәу үйтіккен екен маңғұлдың бес бие байлап қойып төрт бес қыз бар әгі несін киіп алып бүкіл сол кізі көйлегін төрт кемпір жүн сабап отыр сыр сыр екі жігіт белдеу әгі балақай киіп алыпты қалпақ киіп бел баяғы саптан бетін қазақтың есімі содан кергім алдында крем төсеп қойыпты крем содан әжеде жаңа егеубек кірді содан кейін мен кірдім одан кейін шарапиев аға әкім кірді бәрі қаптап отырмын содан қымыз әгі үстел жайы кішкентай нанды қазын жаппай қолмен турайды ғой қолмен турап әкеп
Сол маған қарады. Сен ай, байт. Сонда іше кісі, жарты сағат мен бабалардың сөзін сөйлеген. Арғы бетке барған. Жарты сағат қарайға садым баса жастарына келіп шықты. Аяғы жаздырдым. Осы өзбейді. Десе мен энергия де бір басқарма болған. Кімдегі, мәшәлім деген бар еді, энергия. Қараш. Сені жаңа айтқан сөзі естіктің ішінде қалды дейді, асы естіктің бе? Сен өзің осы Қытайдың осыны қой бақтың ба? Тәректі білесің бе? Ләрдің балалар ұрпағын тараттың ғой, қанау шуғыда, қарағыда, алымнатты, қапалда мұна бәрін, қара, шыбарда бәрін. Соған памет орнатты әкім. Сәрдетім көбін жаздырды мұна, Матай Садыр деген тарих бар ғой, шегері, соның көбін жаздырды. Садырларын мұна кезімен билеттерді жаздырдым. Білгенім жаздырды. Бұл енді арғы бетті ақадарымыз жақсы, мәрі әкем Қытай әстер барғанды. Әкем аға шегері кіші болатын. Шешен кісі, мұқали деген кісі. Сонда ылғи жақсы адамдармен сөйлесуді ғой, мақты адамды, жаман адам жаманмен сөйлесуді. Сонда естігенім ғой. Бұл жақсы адам өлмейді, естігенде болсын. Бұрынғы сөзі бар емес пе? Қыран бүркіттің алған қасқыры санаулы болады. Аға, қасқыры, қыран бүркіттің алған қасқыры санаулы. Құмай сазының алған түлкісі санаулы болады. Жақсы айғырдың құлын санаулы. Жақсы атаның ұрпағы санаулы болады. Жақсы атаны ешкім ұмытпайды ғой. Атаңыз жақсы болады. Сонда кім бар екен, қандай ұрпақ бар екен дейді ғой. Бұл атаның ұрпағы сендерсің қара. Дәуіп атаң андай жатыр. Ол кісі құрық қоғам. Жетісі орысқа бағынған осы да қандай камерасының қасын өткендер бетін бір сипамай өтпей. Ара кісінің қасиеті оны бағындырып отыр. Қандай әулие адам. Баяғыда мына Базарбайдың тәсбиіге мәмбетей. Ес болып садыға билік айтқан. Жақсы көре алмайды ғой ағайын. Аяғынан алып бақырайын алады, екеуін алады, жеп қойып. Сойса мына мәмбетей десе бір байдың үйіне ылғи байлар кеп мал сойып қойысып отырса тәсбиқ келеді екен повозкамен. Сол жағы үйдің иесі айтты дейді. Тәсбиқ орын бермейді. Орын тауып отырсын дейді екен. Сонда тәсбиқ повозканың басын байлап көшірді. Тілінің мүкісі бар екен қарақ деген жақ, тілінің бар. Әттен оны қалақ деп кіріп келгенде, жаңағы орын бермеген байдың үйдің иесі орнынан қарғып тұрыпты. Әлі отырсаң тәсбиқ орын беріп, қымыздың ішіп етін жеп кетіп қалады. Сол жағы отырғандар бар емес пе? Баяқов жаңа өзің бір орын берме деп едің. Елден бұрын өзің қарғып тұрдың ғой деп айтты дейді. Тұрайын деп отырайын деп тұрайын деп тұрдым да есім бар. Тәсбиқтің қасиетімен басым берді. Біз Сәрдетіміз. Сәрдетінен бадана деген туады. Бастан жаз. Сәрдетінен бадана деген кісі туады. Баданадан екі туады. Амангелді қарт деген кісі туады. Жазып отырсың ба? Амангелді Надар Бәйет айт деген үш ұл туады. Назардан Сиқымбай қажы. Ұрпағы бар мұнай, Құшықбай бұл айқан деген мұнай енді келді. Айттан жақсы ғана көп деген Сәрдетім бар. Ішіміз әді, раз. Бәйеттен Қадыбай қажы туады. Бәйеттен жағай. Қадыбай қажыдан төрт ұл туады. Әділбек, Ахмет Сапа, Пәйзолла, Қалдарбек дейді. Қалдарбектің ұрпағы Әділбек, Шеркесті мұғалым, директор үшкөрім. Әділбектің балалары қызылорды мұна астана жақты. Төліға дегі асып беріп, бейтін орнатқан солғы. Әділбектің балалары. Ахмет Сапа, Семейді үнікті болды, мес құсады. Оның балалары да бар жаға осы бұл. Әрі тұрады, мұқты тұрады. Ахмет Сапаның балалары да алмады астана тұрады. Пәйзолланың баласын бар мұна, әдір ағын. Қалдырған тұрат түрмерін басты болатын, полковнигі. Өміржан деген, Пәйзолланың Өміржан деген. Өле жамасына кіресі бас. Бұл енді Назарын кетті, Бәйетін кетті, Айтын кетті ғой енді. Ал енді қарттан, қарттан енді қартқа келеміз. Қарттан Еспелі Тоқтауыл деген екіл туады. Еспелі Тоқтауыл. Тоқтауыл Петропавл жақ қаласында. Тоқтауыл аталарымыз көбі сонда. Мұнда рет қазан. Еспеліден
Есберден. Тілес. Тілес. Жәнібек. Жақсылық шыбық деген төрт ұлы бар. Тілестен Таңқай туады. Есберден үлкен баласы Таңқай деген. Шәжетін бар әдімін қарау жүгіне. Жәнібектен Базар досты бар. Базар досты дегенім. Бара енеге мұқамади шақа дейді. Ара үшіре қойып, дейді ғой сайдақым бейді. Бұл жаяғы Жәнібектің балады. Базар дос. Жақсылықтан біз тараймыз. Бара. Бәубек батын ұрпағын. Әлі осында Төлеубай ұлағы Бекшіттігін Сәртінбай деген әкім болды ғой. Бұл бәрі болды. Жәнібек Шерубай, әкім Жәрбайдың жаңағы базар досының. Мұқан Мұқамадий де әне күн жауын көр деген бала өлді ғой. Мұқамадийдің баласы. Олар жаңағы сол Жәнібек күн. Жақсылықтан біз тараймыз. Бәубектің ұрпа әулие өті. Шыбықтан Аққұл Балтай туады. Аққұл міне өмір серіктер. Міне сіздер. Балтайдан Қоңырбай, Дәулетбай, Нұрбай және бір ұлдың атын ұрпа. Төрт ұл туады. Қойсары Қоңырбай. Қоңырбайда түгел Көжаман Көжентауып. Көжентауыптан Көжентауып бабадан ұлдары. Не? Түгел. Мамаш. Беріп. Не? Қанабек. Мамаш. Қошты. Егізін тұрады. Қоштың байдағы алдан бетін атамыз оған бұрын. Қоштыдан, жаңағы егісінен Солтанқұл мен әкім Жұмағұл Тұқымбет туады. Жұмағұл екі, Жұмағұлдан Солтанқұл туады. Әне баланың атасы. Екі қатын алған 11 балам бар. Тұқымбеттен Ақымбет туады, Ақымбеттің балалары бар қарағым. Ал енді міне бұл жерде бір атаның үлкені Сейіт, Сейіт, анау Жансүгірдің арғы жағы Матай емес, ата Көжентауыптың үлкен баласы Сейіт. Ал Жансүгірдің арғында бір бейіт тұр ғой. Ақшора шаппа. Ол Ақшора шаппа. Ал енді мен тарихымды айтайын бұл жерде. Бұл Көжаман атадан мына кісіден. Байжұма деген кісі туады. Байжұмадан Қалибек Расбек деген кісі туады. Мен көргім жоқ. Расбектің бәйбішесінің қара кемпір екен Әшімхан деген баласы бар. Қалибек осасы кісі. Соқыршек болсын, чемен болсын. Байжұманнан Нұрый туады ғой, Нұрый. Тәуіп, қысқасы. Тәуіп дейді ғой. Иә. Ішін жарып, чеменін алады баяғы. Соқыршекін түгеді. Өз тұстамағы кісеген, күл ұстаған кісеген, Қалибек деген. Енді олар көргім жоқ қой. Енді Қалибектің баласы ма, Нұрый деген? Білесіңдер ме? Жоқ, жоқ, Қалибек, Қалибектің әкесі. Сейіт, Сейіттен Байжұман туады, Байжұманнан Нұрый туады, Нұрыйдан Қалибек туады. Қалибек? Иә. Нұрый деген әлі жоған тұрды бүгін жоғалып тұрды тойлады ғой. Жоқ, ана Нұрыйдың қалды еді, Нұрыйдың қайдағаны ешкім білмейді. Әшімхан қайдан? Расбектің баласы емес Әшімхан. Әшімхан 7-ші жылы мені автобустан келе жатқанда Әшімхан Қалибектің баласы. Иманбектің баласы, Иманбек. Әшімхан ба? Иә. Әйді 67-ші жылы автобуста таныстым мен. Қадырың керек. Бүгін Әлімхан деген жаңа келмей қалды осында. Кел, жас жолға кетті, қайтып кеттер қарай. Не келмей қалды? Білмеймін. Мен осылай менің елде не? Бабаларымның айтқаны өз түгіне. Мен айтып отырмын жаңағы үлкендердің айтқан тарихы бойынша. Дұрыс ата. Ата, сонда Қожахмет, Қожахмет, менің атам кімнен тарайды? Қожахмет. Әбеу баласы, Әбеу баласы. Әбеу баласы, Қожахмет. Қожахмет жаңа түгелдің баласы деп отырмай бұл шайды ана. Ара, Қарабек отыр. Қожахмет жаңа Нұрлан деген баласы бар ма? Шелше біт болғай? Нұртай, жоқ ол қожа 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 Күшменнен тарайды. Әбеудің баласы, Әбеудің баласы. Әбеудің баласы Қожа Ахмет. Әбеудің Қожа Ахмет. Антонды қайтып біл Қожа Ахмет еді. Жоқ, анау Жансүгірде болды. Жоқ, Жансүгірде Әбеудің баласы. Жансүгірде болды. Жоқ, оны білмеймін. Күшменнен тарайды арғада, жақсы қалиқ. Ой, тұрғай, кім ертең бадыр артта боқтайды. Сақ тұрды сындырасың. Дұрыс отырғай тауды. Басқанда тұрады. Мешіт ұстаған адам. Шәриетін мешітін сол кісі ұстаған. Иманды қалпе дейді. Қалпе деген деген жоғарғы білімді адам деген сөз. Қалпе деген.
Сол аразыны Бәубекке астырған бірінші рет бардым ғой енді. Жағы мен әкелерім айтқан бойшы мұғайым. Бәубек атан жеті адам жатыр дейді. Алдында Сейхімбай қазының бейсі жатыр дейді, жағы назары. Артында бір бай сәрдетін жатыр дейді. Оның көйді сау, иманды қалп асаң жатыр дейді. Ара бала күнімді айтқаны қайды. Сол барды қазықан деп бауырым, Құраны оқытқызды. Бірақ қана асасың қарау, қуалап қана, өзің бір атасың қарау. Сон сәрдетмір жинады ғой енді, памит апарық, жансығырың бәкімі келденді. Ақсы, сон, Найман деген сәрдетім бұқ, әй Найман. Мұра Бәубек батырдың бейді, мұра жат Сейхімбайдың бейді, бейді жоқ. Құрай басып бітті, ши басып бітті. Ал енді осы содан кейбір бай сәрдетім жатыр. Соның арты иманды қалпені бейтін көрсетті. Алла алла деді. Сөйтіп әгі екінші бейт асаның бейті. Соның қойып, молда Қытай деген қырғыз молда екен, еш үшін бір бәш қақша қойды. Сіз оқыңыз. Мен соның атын атайын сәрдетімді. Сол жөн сәрдетімді. Бәрін. Сені бәрі сәрдетім боласың түгіл. Атап Құран оқып, бақыстарды. Соның қалындадым енді. Осы жөні қарегіре қызы мен Матай қызы мен ұзатып бірақтан сол жөні қайсып болды, байдың қызы. Тұра біз, аман бара деп қойған екен, бейтім. Аман бара деп бейті қашы дедім. Сол күн нағашы боқтады, әке қалды, сол құлдай оны қай. Сөйті бар, ол да еді, көбірін басын, дәу бейті күмбеді екен. Сол дәл құлағаны өзін дәу. Мен айтым, тақ осы Сейхімбайдың бейті қой. Жоқ, іштемді. Сол енді қасқа, енді қасты жаңа әкім бекітті. Әгістің 17-ті болсын. Малы келеді егін жүйін терім дейіне болды. Соның басқаның орсасында беріңіздер. Құмжарғанда қамыз, суда жамады, светте жоқ. Сонын жарай. Солда жаңа Алданбек атамнан сұрадым. Ата, Сейхімбайдың бейді Бәйбектің алдында жатыр дейді. Қайда бейді? Ой, әкім. Иманды қалып атаның мешітін, Сейхімбайдың бейдің бұзып. Қантор салды дейді. Сонда ешкім бұзалмаз сәрдетті мешітті. Сонда жалайыр директоры бар еді. Сол бұзу дейді. Сонан кейін Ахмет деген жағы шөрегеевтердің әкелерімен туысады. Шоңқабай деген кісі. Бастық ағасы Ахмет деген сол бұзып. Сол бұзған екі жылдан кейін жағы жалайыр қалып жауыр сотталып кетті. Ағы Ахмет деген ағамыз ғой енді. Зынданы бөліпті. Зынданы бөлді. Сейхімбайдың бейтімін жаңағы иманды қалпен бе несі. Контор салды дейді. Мына келсай дейміз ғой. Яғы алдым бетін айтқаны. Барып ері жүргенде. Сонан жаңағы жаңағы кімге қазықан қайттым. Сол келсайда да. Ағы. Бауырыма. Үлкен аталарымыз жатыр. Бір әкесі қолап айтқан қай. Қазықан берген. Мына бейті кім соқты дедім. Жерді алғанда не? Сенің әкең иман берді, соққан жоқ. Сенің әкең ғой иман берген, Омар да соққан жоқ. Мына бейті Бәубек батыр соқты. Әкесі Мырзаға. Мырза батыр болып мәкін. Әгі жігіт Бәубек қамаққа шаппаған кісі біздің бабамыз. Мырза шаппаған. Бұғыбай қатарласады. Бұғыбайдан үлкен, ертіс Бұғыбайдан. Тегісі дегенде Бәубекке жалған. Бәубектің бәйбішесі жатыр. Бастық айтпай ма? Омар атаң жатыр. Бәубектің би баласы. Дедім әке, Омар жатыр, Бәубек атаң жатыр, Бәубек атаң жатыр бәйірімен. Сенің асаң соққан жоқ дейді мәрағанынды. Жағы өз әкен тұпытып алмен өлдің. Бәубек батыр соққан, Мырза батырған. Бәубектің қарындасы қамқа деген апаң жатыр мұнай үшін. Жеті бейттім. Разықты айтқан естігім. Қарасы жеті бейт екен. Жеті бейт. Ал енді осы Бәубек ата туралы не айтып бере аласыз? Сонан кейін мені былай дедім. Енді мен әкелерім бейіт сонда ғой енді. Қағармайым қария әкем бейіт. Сол көкей деген ағашым бар еді түйе. Мен көзімді байла дедім. Мен атама апарады тәуіп, атама аруаға апарады тәуіп. Сәрдетімді әуе көп қой. Мен жетектіп апарады байла көзімді. Қай бейітке барып келдім тірелі сол менің бабам дейді. Байлады, әл әкең ал Қытай байлай едік шыпырып, қарын байлап деді. Кеттіп қалың бейіт арылып, мені құдай. Бүреуіне толған жоқ. Роу шетте бір бейітке бар толған. Шеш көп, сен мала салып шын бейіт екен. Кірпіш бейіт. Бұл, ақша көз, Құран оқ. Жолда бір бейітке толған жоқ. Ана ұғы жақты шеттің бейітке бар. Ол әкелерім өлгілі ғай вақын деді.
Иманды қалып берген әкелерің бар, әуелі адам оқысты, қасиет, мешіт адам. Ертеректе соғысының басына барып түнейтін, иманды қалып берген. Қалып берген ме? Иә, ертеректе. Басына барып түнейтін соғысының басына. Үлі әуелі адам дедім, шарапаттадым. Ағатайын деп сөйлейді құрғанда. Бір ауыз боқтық жоқ. Құрғанда. Орында жиде болатын, соған өте қасиеттік сөз. Бұл байлайды, солар енді. Қай жерде ол? Мына Ахмет Чапа содан оқыған. Бір күні апам, атам келсе, апам қойында біреу жатыр дейді. Мына қалып берді, байып жерді. Апам оқыған. Сіз атам отырыпты қасында. Ана бәкім, жігіті қасында жатыр дейді, байып жерді. Отырып атам. Қазақ келді, жасып енді. Ана апам әуей болған жерді қарыпты, қараса күйеу сонда ағатайым асықпай, ағатайым асықпай күйдім, асықпай күйдім, содан бір рет, екі рет, үшінші ретінде атам қазақ дейді, қазары бар, қазырайым деген қойған, қазақ деген сол болып қазырай. Сол кезде шәрдедім, мәуле қойсын болды, апамды бір қайырысына қосыпты, қосып, екі айда келей. Сен тарақ қылдың дойды деп айтты. Шадың кем бірін бірін алаған. Тарақ қылдың. Сен апар бақкемді иманды екен қайты қосып мені. Балалар бар ғой енді. Сізді ана атанын айтай қасен айналдым. Кәрті еген уақытта ар жаны жаттың жолаушылап келесті түнде. Кеш шағын. Масайдың қызыл таңын бір екі ұрысты келесір дейді. Келесі бір сал кетіп батыр. Семіз аты бар. Әй. Ол асқы бар, мен шалдың астында асталып қайтпаймыз ба? Келеді, сәлем беріп, аттан түсті, түспек, шалдан келі болды. Ек тоқым бәрін тастап, асты жетектік бөтті. Сонда келіп барсан, ек ұрға айтып бөтті, атамы, иманды ек қалды. Әй, ағатайым, әй, еңбек қывалыңдар шағатайым, әй, менімен күресіңдер шағатайым. Сырттаңдар ағалы болсын, күресіп алыңдар шығатайым. Жүтіртайсан, күріш келесіп, мұнау қоя ме? Шадын лақтырып, ағатайым адал болды, ағатайым адал. Ана қоя, ағатайым адал. Мені еңбек қуар, ағатайым адал. Бұны атты жеттетіп дөлелет, сізді бір өз ерек етен. Ей, ағатайымды бір ағатайым деке бір әуе бар дейді. Сонда, иман дейді, соғыс емес па мұрау? Ей, азасы мұна күсті, еңбек қуар дейін, күрестің ен ақадан малың болды дейді. Мұрау сұмды қой ағатайым. Әй, соғыз құрдып қап, пәлі құшырамай, қайты керек. Ата, қайты қайты, садырым, қайты шәрді, қазыры иманды. Қарысы бағадай кейесір, ағады ерті берді. Жоқ ағады, еңбек қылымдар қой ағады, малың, ағадан малдарын қой бәйтеді. Сонда екісетін қасыған айналып келдім. Боқтып деген әрте білмейтін қысам. Ағады тал кісінің құраны бар, бірге көмілікті ғой. Атан ескалық қой еңкөзі. Ағатайым, ағатан малың қой қой. Жұқтың қой, күрестің қой ағатай. Аға, Әбітханды білесіз қой? Әбітхан? Әбітхан молда, молалда. Молалдаға Әбітхан молда ол тұралы. Сәбітханың ағасы күшік байып тұр. Ол молда жағы айтып ғойым, Жабайқан деген әкесі Сәбітханың ағаты. Соның қасына машина жүретін, Сарханның адығыны барғында. Сол кісі келеді де бізді апарып қаздыратын жолды. Мұнау Омар қажының зираты, мұнау Бәленбай қажының деп, Оспан қажы, Сейхімбай қажы деп, бір құмжарған өзінде Бәленбай адам қажылыққа барған деген. Әбітхан айтқан сонда, молда. Енді Әбітхан білсе, Әбітхан мұны балалар білмейді. Әбітхан молда. Жақсыбек қажы болған ғой, ол кісінің әкесі Қытай кеткен Жақсыбек қажы. Жақсыбек қажы Қытай кеткен ғой. Ай, мен өтіратын жақсы, мен өзі құрып қарқын шыққан адам қой. Иә, сол кісі айтатын сонда. Сонда Бәленбай қажылыққа барған дейді. Сейхімбай, Қырқынбай бірге тұр бар, қарағым. Сейхімбай, Қырқынбай бірге тұр бар. Қырқынбай қатын арады, қатының артынан бірі бара келеді. Тегін Қытай емес екенсіз. Оның аты Күшікбай. Иә, иә. Алған қатыннан, жаңағы қалған қатыннан Жақсыбек қажы тұр бар. Жақсыбек қажыдан Әбітхан, Сәбітхан бір қыз және туады. Әбітхан, Сәбітханды тастап, Қытай асып кеттік. Біздің әкеміз және, Жақсыбек қажы Қытайға барды. Менің әкелерім ағалары. Иә, иә. Бірге басқан қарығым. Барғаннан кейін үлкен қажы жүреді. Сүйісті мына бірді айтып көрейік. Жаңағы Базарбайдың тәсібегі бар емес па? Тәсібектің
Өз оралы қайдалды, балаларым өлді, Сібір қайдалды, кеттім, соны орсаншы келді. Байғазы Байтулатым, Молда Байдың қызы күзәмейлі деген, екі барасымен қытайға барар, Матай мені. Күйе байдарып кетті қой. Соны мұқады әкем көріп, партық бұл борыс өкін бір жерде. Малик, аға, тәспеттің келіні қой. Екі барасымен келіпті, соны алмайсың ба дейді. Қарағым жарай ен, өлдерің біл дейді. Мұқадыға қарман екеуі бар, кенчек қалып қой қарасыр кей. Жас кенчек өлсен екі барасын берен. Азыға қосады. Жақсыбек азыға. Бір ұл екі қыз туады. Құдығаты қайыптылар ағамыз мен өлі күн. Қайды өлді. Қызы қайникәме, қайыркәме де қызы әлі сарқында тұрады. Жаман. Әл, бір қызы өлді Қытайды. Бұл жаққа мен келмейім ба? Мырза бәрі қалмақ қатқан еді екен. Десе бұғыбай ылғи ана алғын ақпасатын дейді ғой, ол жерден түскен. Мырзаға байлайды екен, мырзаға. Аға жолың үлкен, сіз алыңыз, сіз алыңыз. Сөйтсе бір күні қалмақты шабатын болады енді. Сағат екіде ме түнде, сағынға жақымыз шабу керек па? Сөйтсе бұғыбай ерсілерін енді ішінде бұғыбайды азғырады. Сәлетім керегін бұл мырзаның. Өзіме шауып азыр қалмақтың олжасын алмаймыз ба? Дейді ғой. Барып мырзалардың әскерін оятпай, мырзаны оятпайды, өздері шауып барып қалмақты деген олжаның бәрін алып келеді. Ақпасаттан бұғыбайға байлап қойды ғой. Көрдің бе? Десе сәлетім батырлар жағы әскері. Бұның не? Бізге неге хабар бермейсің деп айғай ерегес болады. Соға енді мырзаға бер. Ара олжаның үлкенім бар. Дейді ғой. Егес болады соны екі батыр аңға соқыр әуіл өкі деген сияқты. Екі батыр жекпе жекке шығарады ғой. Бұғыбай мен мырзаны. Жекпе жекке шығарды. Соны екі қарсы атылғанда бұғыбай тайсап шығып кетті. Соны бұғыбай, есінің әскерлер жағы бұғыбай е. Мұны бізді батыр дегенде, мерігі ем қасқыр еді бәйтті. Мырза арқы қара түл көзді бәйтті. Көріл бе? Менің ем бұғыбай, менің ем қасқыр еді. Мырзаныққа қара түл көзді. Жәрі қарсы шапқаны қара түл көзді. Қасқырын берін астық бетті. Деп жаңа асыққа саданды. Мырзаның білегін астырды. Аға кешірі бірмей. Ағымақ болдым. Деген бірді. Қасыр Мырза үлкен екен бұғыбай кішеді. Екеуді қалмаққа шапқан. Бәубек ақ барымта тұрымтаны бермей ауылын қорғаған адамына. Мырза мына Нияз батыр екеуі де. Ол өтірік айтып оған тарих солай біледі. Қазынаны аламыз. Балаларыңыз осының бәрі. Бауыбектің асында Бұғыбай бейіт тоғыма деген балаларын ашар болыпты Бұғыбайдың. Бұғыбайдың балаларын ашар болыпты. Сөйтсе бір қарегеден қызы айтырып басай жақ келесті. Бұғыбайдың мазамыздан едесі. Күймек күй батыр екен дейді. Бүгін дейді ғой. Бұғыбай батыр. Қасына кеп жаңа ұзатқан қарегеден қызы. Әй Бұғыбай, Бұғыбай. Сен жаратты қай құдай. Басында үйің жоқ, сауымалың жоқ, сусының жоқ. Шөлге салған қай құдай депті. Көрдің бе? Шөлге салған құдай. Сол жерде биесін байлатып қой, қымызын беріп жағып бәрі Бұғыбайдың бейітін орнатқан екен. Сонда Бұғыбайда үлкен бейіт жоқ. Сонда қасында бір атақты байдың бейіті бар екен. Сонда балаларын айтып, балаларын ашар ғой енді. Ана бейіттің қасында мені қойыңдар депті. Ана бай өледі депті, ана бейіт менің атымда болады. Сол бейіті жаңағы өлген адамның аты қалып. Ара бейітке де Бұғыбайдың бейіті асалып кетті. Енді балаларын ашар ғой. Тарихи айсы. Мына Бұғыбай. Ай Бұғыбай, Бұғыбай, сені қай құдай береді. Бұнда сонда мына әртүрлі мәлімет бар да. Кім? Ана Бұғыбай үлкен ба, жоқ? Не? Жоқ. Не кіммен? Қабанбаймен? Көтен тауыппен. Бұғыбай бердінде бұғырады емес бар ма? Берді бұғын. Бұғыбай бар, мырза бердінде бұғырады. Өйткені мынау Бауыбектің кісі де болған. Бауыбек бірақ Бұғыбайдан жас. Менің естім. Мынау Қабанбай бұл. Абылайханның уағында болған батыр. Бауыбек туғанда алып болып тұрған дейді, үлкен болып. Бұғыбай ел аралап жүрсе, жаңғыз өзі. Жеті жастағы бала дейді. Көтен тәуіпті көтерген, білесіздер ме? Кіші жүз көтердік, көтен тәуіптің.
қасиетін тарапатын. Боғанбай кіші жүздің батыры. Боғанбай. Міне. Боғанбай батыры найзаға ұшырып, қалмақтың найза ұшырып. Я. Өлім ауызына жатады ғой. Соны көзен тауып. Әл күнің үшін жазып, жауғаттандырады ғой. Кіші жүз батыр көзен тауып көтіріп. Сонда шарапат қасиетті адам. Боғанбайды кіші жүз демейді. Орта жүздің бағына алынан тараған дейді. Қанжы қалуырман. Қойлыбай деп айтады, неге айтады деп? Оны дәулет шығарып жүрген ғой. Соны жоқ, арада бір қыз бар деп. Қойлыбай деген дейді, оны мен Ағжарский, Ағжарский районға. Шығыс Қазақстанға бір қыз бердік. Енді ол мен енді соғыздың қызды оқып. Енді мына кісілермен араласатын Сәуле деген бар ғой, дерсіндегі. Соны былтыр маған айтады. Одан біз бардық. Арсан жанаға неге жүрді? Өскеменге қоңырау дейді. Біз атамыз арқа барасың тойға. Қоңырау дейді, мына Тәубатаның атасы дейді. Жайсаң екен барады. Қоңырау дейді, мен айтамын, қойшы, қайғайдан шығарып жатыр. Бұл жерде пал көріп қой бірдеме. Та жарайды. Мен жаңалығы Өкенбай деп отырмын. Екі күн жаттық Ақжарда. Өкенбай мен әра кімді? Дәулетбай мен Қабанбай жимақты. Қырғадан салды, өлең қойды салды. Қанжығалы руынан тараған. Қапырашты Наурызбай. Жайсаңға бардық. Жара Қабанбай мен Өкенбай деп әкімді. Дәулетбайды мақтап өлең айтты. Қарагерей бәрі. Айтып жүр. Атамды айтқан жоқ. Содан 400 адам бірақ 400 бұл екен барған кез. Бай екен. 400 адам шақырды. Не бір жаман шалдар өтті, менен жүр жаман. А Қабанбай ше? Сатасыдыр сақсақалға сөз берсін дейді. Ортаға шықтым. Әй! Иқасын туады сады. Сұмық деген еді. Әй, 6 сәті 5 жұмық. Ақжардағы 6 сәті 5 жұмық жұмық. Жайсаңда 4 жұмық. Тойын құтты болсын, балам қайырын болсын. Қарағы бейік болсын. Қыздар шай ішсін. Бүгін 4 күн болды. Той жасаған дейді. Әй, Дәулетбай мен қамайын мақтағы. Мен жалаға шәуле көтін тау басам, неге мақтамай шығы ішіндір, әй, қарағы. Ошақтың 4 жұмық бар, бізді. Бір бұл болмады, қазан көтіремін. Болдым. Төлеғыз айын 4 жыл туған, 4 жыл қарегі қазырмады. Бұл бір бұл мен емесін бейін. Сенің атам құлақ балғанда, сол таңатқа жа тәрдік қалмақ қазандығы менің атам емес бейін. Елкі тойып алып, Дәулет байым Қабанбайды мақтайсың, мақтайсың кеп. Қабанбай күшіраған ескерсіп қойды ғой, басын аяғын түзетін бұғып қойып, қалқанын дәу қып көрсетіп. Сондай помидорды тастым ба. Ара менің бауырым қалай орнатты сәрдетім. Сайда Ахмет деген, ара қара тадысын деген. Қабанбай қалай? 6 метр биікті қойып қой, найзасын құртады. Дедім әл жерде. Ахмет Сапа дегенде білеттер мі семейді, білем деп қалдар. Мөр болады дейді. Мысалы мына Масайдың ішінде Ақшара ел. Саппа деген ол мысалы қаналқыш. Қазғы дабылинен бұрын болды ма? Тамақты қылқындырады да орамын мен. Өлімін өмірдің ортасында ғой, менің тамыр шығады. Тамырды шаппа мен шабады мысалы. Сол ұрпақтың бәрі сондай қаналқыштар болған ғой, содан кейін шаппады. Әл күнге дейін жер тырмалап жүргенде соны күлі әлі содан сол жол бар соққан жерде аға малдарына шауып кісіге дейін шауып содан халықтар жиналып алып қазақ үй тігіп ана қалғанымыздың ішінде не етсе қазақ үйге соғылса бірдеңе қылып өлтіремін деп сон бір атпен бір шал келе жатыр дейді ой мынау не қылған халық деп ой осындай бір жол барыс пайда болып сол малымызды адамымызға берекесі қашырып мен орнымда отырмын соны ала алмай жатырмын ой құдай ай сендерде халық дейді ау бір мысық халдерің келмеген деп ой шал мынаны кішкене мәштен жасату керек қой ертерек әгі қарттықпен айтқаны ғой сонымен жол барыстарың қай жерде мынау қалың алысты деп қолында қамшыдан басқа ештеңе жоқ дейді соңын барып енді ана аңның ісін сезеді ғой ат сол тақымын қысып жақпағанда ат ыршыған кезде ар жағынан жол барыс келіп атырған ғой артына бұрылмай қамшымен бір тартып ана жігіттерге айтып ей ана мысықтарыңды сойып алыңдар деп дүріп кетіпті сонымен ей мынау не деп
ақында бағы қазақ үйде барса бас қағарылған дейді. Сол көң біреулерге бәй анау кегін адам емес ойбай шақыр деп сонда соларды малақпай батыр екен. Қамшы кері қосында керемет. Енді ол қамшының ар жағында қорғасында бар ма? Жоқ, керет. Содан жолбарыс соққан кісі сол екен. Сонда соңғы Совет үкіметі жолбарыс аулауға рұқсат бергенде жолбарыстар сөйтіп қатқан ғой. Ол бұрын ғой. Балқаш жақ, осы жақтың бәріне болған ғой. Сонда Батырғали айтады, сол қызылдан да бір адамды соққан дейді. Кейінге дейін өмір сүрді дейді. Мен балам соны көрдім дейді Батырғали. Қызылдан мен басқан екі ортасында жолбарыс соққан деген жер бар. Қалың ну қамыс болған. Соны Балқашқа дейін түгел мына Ленин бойы, мына Ақсудың суы, Лепсінің бойы түгел күн қамыс болған жолбарыс болған ғой. Сол Совет үкіметі указ шығарған екен жолбарысты қорқу үшін. Малға шапты, адамға шапты. Ат жүре алмайтын дейді, жалғыз аяқ жол бар, сонымен ғана жүресің дейді. Қалың соғысқа аң дейді. 48-ші жылы 6 жыл 51-ден жылға дейін жалпы ағаштардан үйге оқ шыққан дейді. Қазір тырмамен әгі жас балаларды тырмаға отырғызасың, оның өзінде ол баяғы қамыстың үйлері. Отыр. Екінші жағын отыр. Мен найқ қосам. Атаның, о-о-о, атаның медалін тапқан осы бала. Бүткіл қаншама халық болған таба алмай міне. Алған сыйлығым бар, атадан емделген нем бар, өзім аяғымдан жүре алмай жүрген бала болатын. Енді бірақ қазір осы әділетсіздікті көріп, ішім ауырады, кәдімгідей ауырады. Ол мен үйге отырып айтысып отырмын. Енді осыны атаң ұрпақтарына, енді сіз ең үлкенсіз, не деп айтасыз? Анау 90 жылдардан бері атаң басында сатқындық келеді. Сатқындық келеді. Қазір де болып отыр, қазір де көріп отырмын мен ол сатқындықты. Естіп отырмын. Мына балалар барды ғой. Иә. Бұл ата кеше мен өзім ауырып жатқан балаларыма айттым, атаң не бірде. Мен дәрігерге барып қонғанда дәрігер айтты маған, марқұм. Мен үйде жатам дейді. Бәтімді, лепсіде. 28 шақырым қой. Сонда маған келген адамға дәркес, атам аян береді. Бәй жәрсе басыма кісі келді бай. Көріңіз бе? Ал елмей мұны бауырларып, тұрған күбіреуін аян бермей бұғалай. Анағанда аян бермейді, дәулеттің әндесінде де дәулетті аян бермейді. Аса қалай ең сонда, мен өзім машайман мұны. Машайман деген сөз, қиялай деген сөз білесің. Шеше алмады деген сөз, тағым бар деген өзінің сияқты. Атаның басында таза аян беру керек. Аса өз емдемесе саған айту керек, мына осылай емдеу керек. Оныңа келіп отырған шырақшы бала құдай арақтан қорықпай маған аян берді. Соңымен келдім деп бой бермеді ғой. Соңымен мей, аян саған ойыншық емес. Қандай дәлелің бар, ертең тағы біреуге аян берді деп. Сол шырақшы бала ма? Аян бердігі мен арыстан деп айттым. Батырға бардым, айттым. Аян бердігі мен аян бердігі мәлікпін. Біздің дәлеліміз бар. Біз келсек аян бердісі қалып сенеді. Мен айналып кеттім баяғы. Бірақ біз одан қорқамыз. Өткен жол 7-ші майда жиналмайды. Неге қорқпайсың? Не, бас құралып жиналмайды атаның ұрпақтары. Мен осы жерде мына Күшмен атаның ұрпақтарын да осы атаның арқасында біле бастадым. Күшмен атаның да ұрпақтары, ұлдары бит көкірегін баққан көтентай атамыздың былай-былай мен қарлығаш апайымыздан басқа ешкім келмей жатыр. Сол кісінің арқасында келіп көріп қанып отырмын. Сіз таныстырдыңыз. Енді қалай енді соның басын бүйтіп демебейсіз ба? Мына өзіңізден келген кешіктерге ұрысып айтыңызшы, ұрысып айтыңызшы. Мен ұрсамаймын, менен үлкен бұл кісілер. Ұрпақтары келу керек қой. Мен ұрсамаймын бұларға, үлкен болғаннан кейін. Атаны сыйлағаннан кейін ұрсамаймын мен. Иә. Енді сіз ұрысуға міндеттісіз. Енді иә. Ана жыл қажыққан балалары, марқұм қажыққан балалары.
Қатекеңіз. Құнанын жемдегі басын түгіп. Отыра беріңіздер, отыра беріңіздер. Марат ағашкен, бұлай өтіп. Жоқ, ордең ау. Сіз отыра беріңіздер. Жақтық, бұлай өтіп. Қатты ауырды. Оны айта алмайсыз оған. Егізден ұстаса, бұл кесірді. Қайда? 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 Қабалап, бүйдіп, ерем деді бұл. Бұрған жоғын, адам ем деді, ерге бейін деді. Бүйдіп оның қарғы, мен әйерімдікші. Әкесі сәрдетін бұдан туал екен. Әкесі сәрдетін бұдан туал екен. Қай сәрдетін бұдан туған білмейді. Басты оқыр. Соң барлауын бір басарын басты бар. Әй, сәр бақсы болма деді. Бақсы болу үшін үйлі арақ ішпеу керек. Балаларың арақ ішеді. Өзің еккен болып көрек. Үй таза болу керек. Ол кепкен адам емес. Ол қасиетті ата. Ал енді сол аяз, мен табалап отырғам жоқ. Аяз кастрене туберкулез болды. Кастрене туберкулез деген кеуіп кетті деген сөз. Ата кепкен жоқ. Аяз кеуіп кетті. Мен табалап отырғам жоқ. Мына Дәулетбекте сөйткен. Өз сөзінен табынып отыр. Өз сөзінен өзін етті де, мына қаз олды кетіп қалды. Мен мына екеуін айттым көздерінше. Мәриям деген бар. Мына жаңағы Қалибектің келіні бар. Қалибек деп отырсыз ғой. Қалибектің келіні қайтыс болып қырқында отырған кезде қазір мода болып кетті ғой үстелде сөз сөйлейтін. Мәриям тұрды сөз сөйледі. Мен атаның шырақшысымын деп. 25 жыл болды мен шырақшы болғанмын деп. Соны ойладым мен Марат пен Санат қайда қалады деп. Соны ана кісі кетіп қалғаннан кейін, ана кісілер кетіп қалған ана кісінің қасына бардым. Тәте сіздікі дұрыс емес, Марат пен Санат қайда қалады деп ойға алғанда екеуі бірдеңе де дейді. Мен шырақшы деп. Сонымен Санат қызы звондадым сразу. Ей, мына жерде сөйдеп жатыр. Осы андай адамдар жолатпаңдар дедім. Ана Дәулетбектің қарындасына осы құжып жіберіңдер дедім. Мен көздері отыр ғой, өтірік айтсам. Дүниені құратын әйелдер. Өсек айтады, сөз айтады, бір біріне қайрайды. Атам басы ойыншық емес. Ойыншық жасап жіберді ана жерде қазір. Ойыншық жасап жіберді. Жоқ, ол Мәриям апа дұрыс айтпайды. Ол шырақ жағушы, шырақ жағам дейді екен. Жоқ, жаға бір шырақшым деп айту қақ жоқ. Шырақшы деген елдің бәрі ойлайды, бақсы деген деп. Шырақшы деген атаның күзетшісі. Оны ожағыңыз дұрыс, бірақ оны шешем ауырғанда оны бардық. Жаңағы бүткіл мына жерден жаңағы шөрегеттер жаңағы айтқан аулақсы, ауыл төрегісі. Ол кісілерді бір қоя апардық. Біз тірі, ол кісілер сойып өткен. Жаңағы Дәулет ай. Ойбай, жұмысшыларға жарайды, тірі қойдың алтырдық, ана кісілердің қойын астық әгі. Ол береме бақын бермейді. Түнгі сағат 11-де сірке шағымды жажы алды. Атаға кіріп тіне. Бәрім жарайды түрі жағы. Тәрәпі бәрі. Түзі бәрі аядым жоқ. Өзім атаның басына кіретін. Қайда барын десем, ерте бүрсі кел алмайын, теп кетті ол ақшаларын. Түнгі сағат ондан кеткен. Ол дұрыс айтып отырарсын, табалағанымыз емес. Соны өздері на қу пендешілік, ана бір азына ол тиін, сонда на аяз да соны көрді. Дәулет те көрді өзін сазайын тартып. Шүрегейіп те сазайын тартып, бірақ әлі ұққан жоқ. Әлі сабақ алған жоқ. Жоқ, ол қалай деймін. Жоқ, мысалы сіздерден ұрпақтарыңыз бар ғой. Мен әдейі айтып отырмын. Ұрпақтарым мысалы. Жоқ, ара, Сәдікбекті ғой ақтаған. Таласып шүрегейіп. Сәдікбекті ғой ақтаған қатты ренжіді аяздары мен Дәулетке. Мынандай барып қабалады. Тура трасса қапты болай жүргендей. Аққа бір батаның қасы өтіп жаулас керек. Мына жақта 5 бөлігі ғой. Бұрқ етіп тоқтады. Мына жақта Сәдікбекті ғой ақтаған айтты. Мына вақымақ па. Атадан қорқып қойма. Атаны құрметтемеймін. Ақыры неге келмейді деп ренжіді. Бұны ғылағы екі таба кет, ой, аяз марқып, қарай, бір орсан жетті алып алды, бірі. Біз данын бөліп көрсіз. Бұлаяғы мағылдар киноуды жеп отырады, пұшақ тастаға жетті, сүйініп, құрсызден тоғы болды. Сонда алаға шыққан екен әгі 11-ді, жоқ, атаның басына қақшан алып келді. Сен кеткен мұна оң бол адам қой өзді. Ол салған ақшаны кім алады жәшті тұрғанды? Сөйгейді, бір базар деген Дәулетпен аяз келді маған. Кетра болға. Қарабыз. Бидай алайық кек белік сізден деді. Қазы бір жоқ бидай. Ол өкі бір жоқ алып келді. Мә, бата бек. Содан аса. Опа, күйесін тәрі. Аса сендерге жіберді ме дедім. Ана ұрпағым келгенісін, менің барып нәлі оғалып бидай алып жіберді ме.
Алты мөлшек бидай бер, үш мөлшектен. Алты мөлшек сатып алды. Енді әне күн талғатқа да айттық қой енді. Түсіндіріп, каждый мешітті... Егіз ағасыр, назар бола оқытады. Каждый мешіттің өзінде. Енді көрмейсің ба? Назардың барып, шығып мельсамен қолайды. Ол ешқандай, рамаш жоқ мельсамы бар. Еші соңын бір жиналды қой салды. Жиналысын ашып, жаңа комиссия саяп. Сенің білмей жазды. Сөйтсек, Сарқанан барған жігіттерге мұна ағадан бастап мельса жіберген ғой. Міне, бәріне мельса тергеп келген. Енді соны енді Сарқанға. Немені Сарқанға келеді? Оны кім? Тоқташ, енді мен айтайын деп отырған. Сонда біз мынау бар, мәлік мынада біз бар. Біз айтылмаймыз. Сарқандағы адамдарға мынаның барғанын қайдан біледі? Басқаның байлыққа барғанын қайдан біледі? Соған біреу жұмыс жасап жатыр шу керек пе? Көрдің ба? Сол келетті бұл кісілер сені неге барды? Сол бәрін берген ғой Сарқанды келгенде. Бізге неге бармайды? Сонда Сарқан жігіттері келетті тергейді. Мына кісі сияқты үлкен кісілер бар ғой. Ал оны нетіп отырған мына Масимовтың ұлы бар. Қой керек қой. Масимовтың ұлы бар мына ГУБД-да істейді. Енді сол жиналмайды ғой. Сол Сарқан мейсаларына барды. Мынаны адам қысып жер деген бар. Өз ұрпақтарының мысалы өз бауырларымыз ғой. Атаға келет, олар бізге көңіл берсе екен дейді. Ар жағында да бар еді. Өзіміздің бауырларымыз бізге көңіл берсе екен. Соларға біз жетпектеп жүгіруіміз керек сияқты. Ол сүрегой маған да келген мысалы. Сөйту керек, бүйту керек. Мен айттым, шатаңыз жоқ дедім бұл жерде. Ол үйту керек, бүйту керек, бәрі айтады. Бірақ жаңағы орны қойпай керек қой, ол орны қойпай керек. Ол түсінбейді ғой. Ол барып туған бауыры да жаңағы ұятшы ол отыр ғой жаңағы өз жеңгесі алып отыр ол жерде шын айтқанда ол ұятшы адам ол заңдық заң түрінде мен сіздерге айтайын жаңағы жерді алып алған екен 49 жылға барып біреу мына кісі жағасынан алсыншы ертең сотқа тартылады ау алған жоқ ол қайтартып жабай қарайды мен ана күні көрсетіп отыр ғой көрсеткен жоқ ол ескі документ ескі документ тоқсан жетінші жылы осындай дау болған 97 жылы дәулетбекті талғат берді бижамал татаны қуанып дәулетбек тәкелді ғой дәулетбек мелсап пистолетпен келіп қойған ана жерге мен бәрін білемін оны соның қағазы сол кезде қағаз жасаған дәулетбектің атына емес қоңырбай көтен тауыптың атына былай дүзме отыр былай дүзме отыр былай дүзме отыр былай дүзме отыр төрт жаққа дүзме отырден общий объем 200 метрден ғой сонда сондай қылып документ жекеменшік атаның атына жасаған документ сол кезде ал одан кейін қандай документ жасап жүр білмеймін енді былтыр ақ мен сөйлестім ғой дау болған сонда печатын алып шықты ғой бауыр әкімшілігіне берілген бұл жер менікі дейді 49 жылға алды кейіннен алыпты кейіннен жоқ мін тыңдаса санат ағаларға документ оларда документ жоқ ол өткен жолы салыстырдық қой екі документті өтірік документ олар заң бойынша былай ғой заң бойынша мына кісіде документ жер жол зират тұма сулар мысалы жекеменшік жатпайды ғой мысалы заң бойынша қалай ол атаның басын жекеменшікке салады жоқ соған мен таңқаламын күмбез билеп тұр ғой бұл бұғанда налог саласың налог төлейсің не болды мемлекеттік емес нысан болып есептеледі ол мемлекеттің қарауында жоқ көрдің ба соған документ жасалынады міне тоқта тұр бұл 97 жылдың жаңағы атаның кесенесін тұрғызылып ас беріледі депті ғой сол кезде атаның кесенесін жан жаны былай былай деп тұрғаны 5 гектар жер иә оның ішінде жаңағы атаның кесенесі де бар жаңағы қонақ үйі бар сол 5 гектар жер госактісі алынып ана лепсінің әкімшілігіне бекітіліп берген сол жерге әкімшілік оны дәлет барады да ана кеңес ағадан алдап госактін сұрап алады маған бере тұрыңызшы керек деді ол алады да өзінің атынан әулие аты көтен тәуіп қоғамдық бірлестік деп бірлестік ашады ашады да оның ішіне 10 адамды кіргізеді жаңағы мырза деген участковый бар жаңағы арат бар неше деп көкөзекте қайыр бар ішінде қайыр бар ішінде 10 адам 11 адамды кіргізеді де қоғамдық бірлестік ашады қоғамдық бірлестік ашқаннан кейін ол юстицияда бекітіледі министерствода бекітіледі де оның төрағасы кәрімжан яғыпов сайланады сырықбек деген ақсақал бар малқайыр міне тұратбектің ағасы әкімнің
Сарбасып деген бір шыбарзау барды. Бұра, сарқанды. Ия, ия. Оның әйелі жасылық бестің қыз екен. Белінен ауыр. Соңғы бір қоңырат әкім барды. Әкімнің орын басары күшінші. Содан, осы бір сөйлеп, аяз келді, дәулет келді. Содан әйелім қолында бір мұндай ақша ұстап тұр екен. Отырым келді. Резекен байла келді. Қазын ақшаны лақтырып жүрдім. Кім қорғой жоқ мен қойды. Бәбішім айтым ауырым кеттім. Шай құй болсын бәбішім. Содан жаттық. Е. Жатпай тұрып, мұна болам әйелім алдын жайнамас талды. Бана намаз оқып ал деп. Көріп отырын, көзіме менім. Елес. Алда жасылық бай астал тұра қалқаны. Көзіме оны отыр едім бәрі қоғанау. Тұрған еп. Кемпірім намаз оқи алмай қалды. Сол жатты таңға жақын түсіме кіріп, аппақ мамық төзі кемпірім жатыр екен. Көмірі боп кетті ғой. Қатты мен шешесім бе, өй ара елден ұят емес пе? Өй өзім не әйелім емессің бе? Деп шешесім жатым оянсам түсіме күн. Кемпірім айтым әзір екеміз өлмейді екеміз. Ия жөз екеміз. Бірақ намаз оқи алмай қатын ауырын кетті. Тада көрдім маған. Ара жыл асамда апардым шешемді. Өзің айттым ғой. На Құран оқызып, асам тура ішіне кіріп, ондағы қамыс бейді. Сыраз жас өліктің есі келді мұрдыма. Бүлінде бір шал мақанша деген баласы мен қызымен көтеріп. Асам жаңадан өлген сияқты мұрдым есі келді. Ана шал дұрысты, апам дұрысты мұрдым сатырысты. Оры айтпа деді. Күзінде ағам қайсы болды. Тура жас өліктің есі мұрдыма келді. Күзінде ағам қайсы болды, октябрь 20-ші. Ол ата белгі береді қарағым, қасиет айналдың бар. Ол кез келген адам осы тұрған бәрінде қасиет бар. Кейбір адам соны білмейді бойында қасиет, білмейді кетеді. Бар, қасиетсіз адам болмай. Мәлісаға бардым бар. Мәлісаға. Мәлісаға. Рұқсамайды қасиет деген. Бағай күре бастап берді, мынаған жасыңыз дедім. Жасым денем дұрыс өтті. Қарып тұрдым, жатпай мына қарап отқа деп. Неге деді? Мына адам өлген қарап отқа деп. Оны қайдан бересің, мына ұлдың сөзінен айтып. Әр адамда өзің дұрыс қой балаларымды, әр адамда сезім жоқ қасиет бар дедім. Сенің қасиетің менің қасиетім ұқсамай балам. Басқа парасаға бар ма? Жатпай мына адам өлген күні отты. Қарауын қисай бер, денем дұрыс өтті. Тағы маған бір түрлі көрінді бәкім. Осы отырған бәрі де қасиет бар. Сезім үші бар. Ол қасиет болмаса адам өз басына жүре алмайды. Ал енді мына жерде бүгінгі бәріміздің осында келген мақсатымыз осында енді үлкен бабамыз екі ғасырма кім біледі оны, бізге енді оның бәрі құпия, біз білмейміз, бірақ бар екені анық. Осыны армандап жүрдік 20 жыл бойы, атам да армандаған шығар. Бірақ енді осындай жеткен күніміз бүгін болды. Осындай бір Алланың арқасы, Алладан кейін сіздердің арқаларыңыз мен екі осы отырған негізінде күшмән, күшмәннің ішінде біз Қожа Ахмет, одан кейін барлығы тараймыз. Атамнан біз өзіміз 10-біз, 3 қыз, 7 ұл. Соның енді ұрпақтары мінекі қазір мен үлкен ұл отыр, Нұрлан деген әне келіншегі отыр. Айжан міне немере, Төпетай Төлеп батыр деген Қожа Ахмет ұл Төлеп батыр болған, армандап жете алмады. Мінекі енді бүгінгі күнге жеткен күн осы шығар. Міне осы бәріктерге жетіп көп рахмет. Мынау жақтан ат ешкім еріккеннен жүрмейді мұндайда. Әлгі Абай атаның айтқан сөзі бар. Құдайдан қорқам дейді, аруақты сыйлаймын дейді, адамнан ұяламын дейді. Міне біз Абай кім, біз кім? Оған қарағанда соны түсіну керек тереңнен. Осы жылы бәріктеріңізге рахмет. Мінекі осындай уақыттарыңызды бөліп, міне жалын келіп, осының бәрін керек деп ұрпаққа, ол да еріккеннен ол бір атақ алайын деп жүрген жоқ, ол да осы бір ұрпаққа не қалсын, өсиет қалсын, үлгі қалсын деп жасап жатқан ондай әрекеті. Мінекі Мәлікке де мыңдай рахмет. Мінекі атаның жүрген, қаншама адам жүргенде, жүзге жүргенде жалғыз мынаған көрініп, атаның медалін тауып алды. Мінекі ол да осы болған бір шарапат, алланың үлкен берген болған сыйы. Енді Байжұманның атамыздың басында отырған Арыстан деген қарагерейдің баласы. Мінекі соны әйелің садаға кетсін, тападай ұстап отыр. Міне бәленбай жылдан бері сол жерде атаның атағын шығарып, жаман атқа жақтыметпей қаншама келген адамдарға пайдасы тиіп жатыр. Енді бүгінгі осындай біздің керуенде өте үлкен үлес қосқан ойлаймын менің құдам. Бәрінен бірінікі келіп, таңғалты жағымнан келіп мына жерде
тауып жол келіп қазан ұшағын қазып қайнатып бауырымен екеуі бауырымен. Мұнда бір рахмет, сен саған балаларыңнан рахатын бер, Алла саған разы болсын. Ошыдығы мына жерде мені Гүлзира. Гүлзира қайдасың? Кесеңші бері. Міне Гүлзира деген осындай мінекей, Алма деген, Сәуле деген, тағы бір Сәуле бар жер жерінде. Енді кейбір адамдар айтады ғой, ой бұл аруақ қалай, аруақ сөйлемейді, аруақ ол бәрі, оның бәрі далбаса. Шын мәнінде аруақ бар. Себебі біздің атамыз қазақ білектің күшімен, найзаның күшіменен әмбе аруақ деп шауып, қаншама осындай кең байтал жердің бәрін алып қалды. Сонда көтеріп кеткен аруақ бәрін, ол бар ақиқат ол. Ол дәлелденген ғылыми, бірақ біз қазақ мойындамаймыз оны. Керек емес оның бәрі өтірік дейміз. Неге? Осындай ақ жолда жүрген қыздар, осындай жүрекшілер, өркелдер жақсылық жолға итеріп жатыр ғой бұлар. Мысалы намаз оқы дейді, дұрыс жүр дейді. Ал енді жақсы жаман жолға итерсе, ол жағдай басқаша болар еді. Мен жолдарың ағынан болсын, Алма, Гүлзира. Әр уақытта Гүлзира бергесеңші, түсіріп жатыр ғой, съемка жасап жатыр. Жерде тұр қашқалақта тұр. Өзі көз тиіп кетеді деп қорқады, садырдың келіні ғой көз тиеді. Міне осындай қыздарға мыңда бір рахмет. Сәуле бар мінекей, Жалайырдың қызы, Қарагерейдің қызы бар Сәуле деген жерінде. Міне Алма, Гүлзира, Салтанат деген, Гауһар деген, ой көп мындай қыздардың бәрі. Әмбе осы уақыт осындай қыздардың жолдары әр уақытта ашыла берсін, біз сияқтыларға жолдарын сілтей берсін. Бәрі батада шығады, анау мынау деп айтады, өзі батада бәрі де шығады. Олар мысалы біздің тағдырымызды қайдан біледі, мен анау 15-20 жыл бойы не істегенімді Алла тағала білдіртеді. Мінекей Санат деген отыр, ол да мені үлкен атаны. Марат отыр, менің қайындарым Балтабек, көп сендерге рахмет. Мінекей ата, дұрыс ата, сізге мың да бір рахмет. Осындай жоқты іздеп барғанда жол сілтеген сіз. Одан кейін Жамал апа осындай 50 жыл бұрын келін болып түскенде осындай жағдай болды деп, сол сіздердің жолдарыңызбен, сіздердің нұсқауларыңызбен келіп жоғымыз табылып, тәубе, Аллаға мың да бір тәубе. Ата деген жатқан жері жайлы болсын. Иә, ол ненің рахатында болсын. Енді атаның сол кісіні, иә, сол кісінің істеген ісін бәрін біз үлгі тартып тұтып, қазір рухани жаңғыру деп жатыр. Мінекей әзір өзі көшіп өтіледі ғой, бәрі еттеліп жатыр. Тәубе, қазаққа нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейді. Домбыра күні шығып жатыр. Мінекей біздің қандай қазір керемет бізге деген тамаша дүние болып жатыр. Оның бәрі біздің қазақтығымыздан, мұсылмандығымыздан. Бәрі енді мың да бір сіздерге көп көп рахмет. Мінекей аттерлетіп мынау апам кім? Мынау енді сізге Жамал апа. Ең бірінші сіз ғой осы. Иә, осы жерде келін болып түскенде келген, осы жерде мен, осы жерде маған қайын сіңлім қайтыс болғанда келіп, осы жерге маған енем көрсетіп еді деп, мінекей мынандай енді сізге осындай мына камзолыңызды егіңізге, енді ана қайныма берейік, қайным жақын отыр енді сізге. Бөтен емес қой? Опа, иә. Ана жау иығына. Қанатыңызды жайыңыз. Иә. Шалыңызды есіңізге түсіріңіз. Иә. Қадырдың келінісіз ғой сіздер. Рахмет. Мінекей. Иә, басында байлана, иә. Мінекей. О, мінекей. О, мінекей. Қыздай болып шыға келдіңіз. Ал енді Жамал апа егіңізге келіңіз. Ол дұрыс ата маған жол сілтеді. Ол кісі былай жатыр, мында жатыр деді. Бірақ негізінен нақты осы жерде көрсеткен сізсіз. Енді балаларыңды рахатын көріңіз. Мен енді ана енемнің айтқанын айттым ғой. Енді ол кісі жақын екен, қанша екен білмеймін ғой. Кейіннен бір тағы да тамақта отырғанымызда мына үлкен атаңның әкесі Сөлті деген кісі, Сөлтіден Темірбек туады, Темірбектен мына менің шалым туады Нұрман деп сөйтіп айтқан. Енді Алла кешірсін аттарын атағаныма. Ол сіздан, сіздан сыйлағанын атаймыз ғой. Сізге мың да бір рахмет. Бағана бір баладан сұрағанда сіз тірі екен, мен қорқып жоқ болып кеттім ау, шошып жүрген біразында. Содан тірі дегенде қуанып кеттім ғой, өзім әкешім тірі жүргендей. Мінекей сізге де мың да рахмет. Келіп уақытыңыз бөліп келгеніңізге, ыдырыс атаға да анау жақтан ат келетіп келдіңізге жандарым. Айтпаймын бір, мен 59 жылы соғысының несіне. Енді менің атамның да аруағы риза болсын дедім. Өзімнің қожамын атам, ол кісіге ойлаймын, бір аунап құлаған шығар. Аруақтар енді оның бәрі әлгі мынаның бәрі істеп отырған тек қана Алланың қабылдығын. Алла қабыл алсын. Бұл дегенің жалғыз адам қолынан келмейді, бәрі мінекей осы төкетайдың балаларының қызы, үш ұлы бар, солардың арқасы, солардың ұйымдасып осындай жасайық деп істегенін айтпесе, менің қолымнан не келеді? Мен жаман келтірдім, майысқан болды. Байға тием, байға тием деп отырған жоқсың. Тиемнен не істеймін? Болды, бітті. Ата енді рұқсат береді ғой. Жоқ. Ау,
Қазақ енді өл риза болмайды, тірі баймайды дейді ғой. Аруақтарымызды ешкі алып. Ешкі! Сөндесіңізші? Ау, е. Мына, бұл бір баққаныңыз. Алла қабыл қылсын, бала шағамызға тіге берсін. Орамал бар, Идрис атаға мен. Енді бір ауыз сөз айтып кетейін. Енді басына тұрсын. Айтам дегендеріңіз айтып қалыңыздар. Бұл жерге келдігін бізге бір арман болған. Қабыл алыңыз ата, рахмет сізге. Мыңда бір сізге бас үйдім сіздердің алдарыңызда. Басын дейді. Рахмет. Шындан айтқаныңыз сіздің арқаңызды деп отырмыз. Алланың арқасы ғой, мен не ол. Қатын естейді, қазанға етеді, басқа тіпті елмейді. Енді мына оқытқан құран дұғаңыз, шалатқанда малыңыз. Енді періштен Алла қабыл қылсын, отбасыңыз аман болсын, деніңіз сау болсын, ауырмаңыз. Осы балаларыңыз қызығын көріңіз. Келін ауыраяқты, келінге соны тілеу тілемінде бәрін дұғай. Келін ауыраяқ болса тіпті е. Мені болсаны көрі, бүгін ерте мүмкін болсаң шығар, ата ұстап тұрған шығар мүмкін. Ал, жаным жеңешем, өмірдің сен қызғалдағысың ғой. Жаным дей бер жаңешем. Мынау ап деп, не мынадан бұрын білемдім. Мынау қара ағаның үйіне келсем, бауырым қайда десем, анау мына жерде бір жеке үй алған, сонда дейді барып отырсам өгізді өкіріп жылап отыр. Өкінтесті. Бауырың анам оны деп. Бауырым шақырып алды, мына жаманың әлі жапалаққа келеді деп, мына қатынға келген ба әлі. Содан кейін жақсы көрді. Ұят емес пе деп. Сол айтпақ шал енді. Мына беріп отырған әзір тамағын қабыл болсын. Бала шағаларын қызығын көр. Мына келінің аман есен босанып. Баласын бауырына алсын. Мына құдама рахмет мінекей. Аға, кел көмектесіп, барлықтарыңызға рахмет. Жолдарыңыз болсын, аман есен болыңыздар. Атсалысып мына бабамыздың аруағы бір риза болмаған шығар. Өмірі осы жеңешем, аға әкем айтып жүргенде, әні көрсетем, міні көрсетем деп жүргенде, ешкім нетпей, ай, соны әйтеуір осы қоймай жүріп, аға атаның басына неткенде ана жаққа шикідей бір не таратып бұл. Әйтеуір мінекей енді арманыңа жеттің, атаңды таптың. Рахмет. Енді барлықтарыңызды аман есен болыңыздар. Аман болайық, міне беріп отырған тамағың. Нәдір тамағын қабыл болып, Алланың құлағына шалынсын, аман болыңыздар. Ал енді қарлығаш, осы үш жыл бұрын осылай таптым, атамыздың басын осылай, бірақ әлді анықтайын деді, қарлығаш дедім. Ақыр таптың ба, басына барайық осылай, ағайын тұлсын басына жинайық деді, осыған сол, бұны мазасын алам мен, қашан барамыз, анықталғанша бір көріп көрдерге барайын деді, ана-ана. Ана кісілерін сұрайын, сонымен жеткен күніміз бүгін болды енді содан. Тәубе. Бұл деген үлкен іс, мына ер азамат жасамайтын істі жасап отырсың қарлығаш. Енді сен үмітін емессің, анау мынау емессің, әулие атамыздың кейілісің, біздің әулетке тиіп отырсың, сондықтан сен үмітін емессің. Мына қаншама адамды хабарлап переживать етіп әнеугүні айтып отырмын ғой. Сағат 10-ға дейін отырдық екеуміз. Анағаныз бандасақ болмайды, мынау тойға барамын дейді. Біресе көлік болмайды, біресе не болмайды. Шақтап жат дедім соған мәлікті қойып қойды запаса. Болмаса енді көлік екен айтпай қойыңыз. Енді қайтамыз. Сөйтіп әйтеу көп нервісі кетті енді. Оны қасында болмаған сендер білмейсіңдер. Оны мынау енді бүгін мойнынан бір жүк түскендей болған шығар. Тәубе. Енді мына өлі разы болмай тірі баймайды дейді. Ол баю деген әлгі шытылдатып осы ақша ұстау емес, рухани жағынан баюымыз керек. Рухани аруақты сыйлап көңіл тоқпалап. Иә, біздің артымыздағы мына балалар осыларға үлгі болып, осыларға көрсетіп, осыларға айтып кетуіміз керек қой. Енді бәленбай жылы орыстың боданында болғанда жоқ қылды ғой, бәрін жоқ қылып тастады. Енді танып жатырмыз, өзімізге өзіміз келіп жатырмыз. Қарлығаш, көп көп рахмет. Аллаға мінді, Алланың арқасы. Құдайға көп көп рахмет мінекей. Осында қызмет жасап. Осының бәрі құдай. Бұл істі бөтен емес енді. Матайдың баласы екен. Садыр Матай бірге туысқан дейді. Сізге де Алланың нұры жаусын құда. Бала шағаңыздың қызығын көрді. Алма. Кендеріңіз сол бастарыңыз аман болып. Тек қана жақсылықта осы айтып басыңыз. Оны жаңағы аға айтып жатқан, бұл жерде ешкім таласып жатқан жоқ атаға. Талас жоқ. Ата қалаған адам ол не обязательно ұрпағы шырақшы болу. Міндеті шарт емес. Міне отыр ғой атам. Мысалы арыстанды қалады мысалы. Арыстан ай даладағы қарагерейдің жігіті. Ебіп отыр атасының басына мысалы. Басына бүгін құран мал тойып, құран оқытып, ағайындарын жинап жүріп отырсыңдар.
Мұра берген тамақтарыңыз қалды болсын. Атаның жатқан жері жайлы топырақ қорқай, мені жолдас болсын қарағым. Рахмет сізге, рахмет айтам мына балаларымның бәрін бұл алдыңызды шақпылап, балаларымның басын жинап алып, атаны іздестіріп, орын тауып отырған сізге рахмет. Балаға бас көз болған. Атаның аруағы қолдасын, өз риза болмай тірі байымайды деді. Қанша адам басын қостырып отырсыз. Аруағы риза болса, артында ұрпағы да жақсы болады. Хектатаның бара, сіздер. Бәріміз туыс. Қазақтың өзірі жоқ. Бәріміз бір қазақтан туған тарағанбыз. Қазақ жаңа айтып отырмыз. Қос отырған бәріміздің атымыз бар ғой, бөлек-бөлек. Соның ұрпақтары жайылып кеткен мәселе. Бөлек-бөлек-бөлек. Әйтпіз, бір жаға шәржетім баласымыз. Я шәржетімден тараймыз, соның ұрпаққа тараймыз. Бұра берген тамақтарыңыз қабыл болсын, аруақ қолдасын әкім. Бақытты болыңдар. Аталарың аруағы болсын, жатқан жайлы жайлы болсын қарағым. Балық мұны басында қанша адам жатыр бәріне құран бақыстадық жаңа жатқан адам. Бұл жөрі ерсіні, ерсіні жайлы болсын, ерсіні қыстау. Бірақ қызыл әскер дейді ғой, ерсіні жер. Мен мына кісінің оқтан сөйлеп отырған сөйлеп отырған сөйлеп жайылдарға барайық дейміз ғой. Ерсінің кері ерсін. Жалынменен. Сәрі жетім емес дерге де айтып отырсыз ғой. Құрақта көп қайтыс болып қой әкеміз. Бағы мен айтып отырмын осы жақтан былай қарай ерсін жері деп. Қызалды мекен, қыз берді мекен әйбі келіп қайтыс болған жері ғой. Рахмет, рахмет сізге. Артына ағайын туыс, бала шағаларың аман болсын.